Ақыры дәмді бір сөзден түгестек. Нұрғылыған бүгінке әкбалымызды кеп келешіміздегі сәбәп, мүші, ачық босымын бұл сөйлемді, мүші, милләтінің ашыдекі милләтінің етекілі өте зиялыйланың ке, вә дини алымларымыздың ке, бәзі бір дейлемді әмес әмес. Чүнкі Нұрғылыған бұл елді мұңлыған алымларымыз құрбан болып, шейіт болды әмесі. Шуланың ке халықны яқшы етеклемегерлік ке, тажауызчыға, залымға, бойсынуғалықы, яке өзінің жендін әнсіреп, дадыл халықны етеклеп, тұғыр елге етеклемегерлік үшін бүгін күні келді оқ. Деген бұл пікірінің сөзілігі үшілігі қана қарайсыз. Біздің ішіміздің зиялыйла Нұрғылдыр мәсенге... Мен бұл пікірігі қошылмай мән. Илгерікі лидерлер біздің яқшы етеклемеген десек, біз ұлағы түскорлы қыған боламыз. Шарқ Түркістан давасыдекі бүйік лидерлердің Төмір Хәлпе, Ожинияз Хажин, Сабит Дамуллам, Махмуд Мухити вә оның дейін кейінке біздіңке 44-лік құрылған Шарқ Түркістан Жүмірейдегі Әхметчен Қасым Әлейхан Төре деген рәкберлерімізге Алла разы болсын. Вә екінгі замандегі Мәхмет Емін Боғыра, Әйса Юсіп Алыпбекін бұладың Алла разы болсын. Бұла етекледі, бұла қолыдың келешіні қылды. Шу уақытыдегі дүния вәзиеті, дүнияның сиясыты, бүйік ойылларының ке ағы өтішіндақ болғалық үшін біз тұпырақтың татқызып қойып, Қытайның мүстәмлікі болышыға сәбәпкі болды деп қараймын. Бұл шу уақытыдегі дайыланың хаталық емес. Ұйғырлар тарихы үшінде қарсыңыз Шарқ Түркістан тарихыға. Шарқ Түркістан тарихыда ұйғырлар ұрышларда Қытай тәрпінің мәғлұп қылған емес. Біз ұрышта тарихымызда Қытайға мәғлұп болған милләт емес. Біз пәкәт Шарқ Түркістан мәселесінде бүйік ойылларының, чоң дәулетлерінің өзара бізді сетіп ішші арқылықлы мүстәмлікке ұшырған. Біз ұрышларда мәғлұп болған бір милләт емес. Ұрыштық жәңгіварларымыз әмміні білгелік үшін Қытай азыр бізді басты үшін күшейті отырды. Біз пәкәт халықарадығы бүйік ойылларының сәбәбіден біз Қытайның мүстәмлікісіге сәбәпкі олдық деп қараймын. Мүші мәселді әлбәтті дахилерімізге ниспетен ғой көпінші халқымыз бұлағын рахмет білен зікір қылыштың башқа нәсін аңылмаймыз әмді. Әм үшінде қылышымыз керек. Әмі әлекен бүгінгі мүші ақырқы елілерді Нұрғылыған зиялилеріміз, язғочылырымыз, докторларымыз етішіп шықты. Қытай біраз сиясетіне құйып өткен 80-ден кейіндейді. Неме үшін дейді ке, неме үшін мәсен ilham тоқты дек. Мәселі Қытай тәдірігі халетті тілімізді мәктептімін үйгіштіріп, бағған сірі сықып атқан вақытладымын, нені язғочыларымыз, шыланың язған кітабыны оқойдыған бір әулет пұлыш керек өбәтенде. Ашындақ дәрігеді чәкілісім о, неме үшін ilham тоқтығы оқшаш, қалам, ilham тоқты неме үшін ялғыз қалды өбәтенде. Шу язғочылар неме үшін дадыл отырға чықып қылбатқан Қытайның қылбатқа айшыларының қата ішкерлігіні. Еш болмасы Қытайның қанунын дәлі қыптырып болсымын, дадыл язанмайды, сөзілі емайды. Дәл әксіше Қытайның қылбатқан, еліп беруатқан сиясетлерге баш егіп, тұғыр деп қарап, оның арқылы шәрхейліп, оны милләтке ұқыл түшкі сәбәп болып, милләтінің ұқылышыға, ұйғын ұшығы сәбәп болмағалық үшін, бүген ке бұл үшінші қайқуалық келді дегерлігі пікерге қанақ. Сіздің пікіріңізді мен тазы қобылы қымбаймын. Ұйғыр зиялилері, ұйғыр язғучылары, шаирлері, ұйғыр зиялилер қатылымын Шарқ Түркістан түпірғыда өзінің мұстақылығы, халықны ұйғыт үшін найт көп әркетләріні қылды ве бәдәлләріні төрді. Мәселен, екінгі заман тарихымызды қарайдыған болсақ, Әбдірейім Тележіп өткір. Өзінің ойғанған зімін, ізнамлық романы ве Нұрғылыған надыр шерлер арқылы халықны ойғытышқы сәбәпкі болды. Тұрғын алмасының ибарет бүйік бір тарих алымымыз ұйғырның 5000 еллік тарихын түнчі қытымы өртіп берәледі. Оныңдың башқа екінді құрылған, 44-лі құрылған Шарқ Түркістан Жүмірейдінің тарихы арқы көрінішін кәвілендіріп, бұл тарихланың қандақ болғалығыны сөйімлік язғычымыз Зордин Сабыр Аныйыт романында тәсвірләп бәді. Оныңдың башқа 33-лі құрылған Шарқ Түркістан Ислам Жүмірейді әкілі ке, яны Абдірім Өткірдің романлары ә башқа романлар бұланы кәвілендіріп бәді. Бұл әсәрләнің барлық келішінің өзі халық рығбәтләндіріш, халықның өзінің тарты білінген жүмірейтіні әсті кәлтіріш үшін ойғыт шық қошқан төкпірлері. Оныңдың башқа екенгі заманғы қарайдыған болсақ, бір түркім яш жәңгі бар зиялейлі аба. Абдықадыр Жалаладың,
Yalqın Rozi qatarlıqlar. Bularının əsərləri, fikirlərini görsəniz, xalqın oyuğu tuş. Vətənpərvərlik duyğusu, tarixin əsl tuş. Şu nöqtələrdən biri. Şərq Türkistan torpağında yaşayıb atqan 99% Uyğur özünün müstəqilliyini xalaydıqan, özünün zəmininə özü iyi buluşunu xalaydıqan şundaq bir vətənpərvərlik, yəni ideya şəkillənən Uyğurlar deyə qaradı. Faqat bir Xitayının yuxarı imtiyazlarına erişkən, özünün nəfsini keçəməyən əməldarlar, bu Şərq Türkistanın müstəqil buluşunu onu xalmaydı. Amma Şərq Türkistanın ki, Uyğun işi, Şərq Türkistan Cumhuriyyətini əsli kəltiriş üçün ziyalıyla Şərq Türkistandakı 49-cu ildən tatib hazırqıcı bədəl töləb gəlib atıdı. Bədəl töləb gəlib atıdı. Bu qədim qılağır kirgən solanğan ziyalıylarını qaran. 49-dün ilgiriki Abdıxalıq Uyğurunu qaran. Gomindan zamanı istiki. Lutbullah Motelli. Bulanın həmiz ziyalı. Bula həmiz xəliqini uyğuzduş. Xəliqini yetəkləş. Öz tuprakları özü iyi buluş, Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'ni əsli kəltiriş üçün xış qoşqan ziyalıyla. Az bir qısım ziyalıyla hesab qalmağında Şarkı Türkistan tuprakları ziyalıyla ta özünün ağırıqı nəpsi geçə Şarkı Türkistan'ın müstəqilliği Cumhuriyeti'ni əsli kəltiriş üçün küreş qalan cəngi var cəngçilə edəb qarayım. Köptün köp, rahmat. Rahmat sizə, Allah razı olsun.